Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 25 жыл толуына орай ел үкіметі мен халқын Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун құттықтады. Ол мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың атына жолдаған хатында ұлттық мерекенің маңыздығын ерекше атап өткен. Тәуелсіздік Қазақстанның тарихын қалыптастырып, бейбітшіліктің орнауына мүмкіндік берді. Қазақстанда түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің тату-тәтті ғұмыр кешуі өзге елдерге үлгі. Сондықтан қазақ елі мен Біріккен Ұлттар Ұйымы жарқын болашаққа қол жеткізу үшін өзара ынтымақтастықты одан әрі нығайта береді, делінген құттықтауда.